Шымкентте 2018-2019 жылдары ұлттық біліктілік тестілеуден өтпей, куәлік жасатқан 348 мұғалімнің ісі сотта қаралып жатыр. Осылардың бәрі осы күнге дейін жалған аттестаттау куәлігімен жұмыс істеген. Бұл олардың үстема қалуына мүмкіндік берген, бірақ әріптестері құқық қорғау органдарына хабарласып, қылмыстың бетін ашуға жәрдемдескен. Ал қаржы полициясының қызметкерлері республикалық тестілеу орталығында тестті сәтті тапсырғандардың тізімін тексеріп қылмыстың орын алғанын анықтаған. Әрине, одан бері бір жылдай уақыт өтті, барлық педагогтармен жұмыстар жүргізілді, олармен жеке әңгімелесулер жүргізілді, және сонымен қатар Шымкент қалалық білім басқармасының да бас маманы Досжанов Қасымхан және сол кездегі 79-шы мектептің жаңағы оқушысының меңгерушісі болған Қарабаева Айнұр деген азаматшылар күдікті деп танылып, бүгінгі күні осы Әл-Фараби аудандық сотында сот процестері жүруде. Сонымен қатар осы жұмыстың барысында мұғалімдердің арасында да түсіндірме жұмыстары жүргізілген болатын. Осыған байланысты бүгінгі күні 193 238 000 теңге ақшаның бүгінгі таңда 128 254 270 000 теңгесі бүгінгі күні педагогтар, яғни 80% педагогтар қаржыны өз еріктерімен үкіметтің қорына қайта құюда. Яғни мұғалімдер өздерінің осы кезде әртүрлі жағдай айтуға болады. Айтуымша, кейбір мұғалімдер алданып қалғанын, немесе басқалайда бір жағдайларды өздері сылтау етуде. Бұл мәселе әрине бүгінгі күні сот процесінде мұғалімдердің өздерінің шақырылуымен, педагогтардың өздерінің қатысуымен сот процестері жүруде.